Ал Алматыда халықаралық автобустардың қауіпсіздігін бүгін құзырлы орган тексерді. Оған тағы да Сайран автобекетінің маңайында тұратын тұрғындардың шағымы себеп болған. Бекетке барма есіктерінің алдын автобус пен такси жүргізушілерінің заңсыз тұрағын айналдырғандарынан алған елдің наразылығы. Ирина Сәбетжанқызының бейне материалында. Бірақ бұл шағын автобустың осы маңайды бірнеше мәрте айналғанына біз куә. Камерадан қашып алдымен аялдамаға барды, қайта осында келіп, бастап қорына тұрақтады. Бірақ бұл жердің заңсыз тұраққа айналуы Төлебимен өтеген Батыр көшелерінің қиылысында дәл Сайран автобекетіне қарсы бетте орналасқан үй тұрғындарының ашуын келтіріпті. Они без конца там проезд. Олар біздің аулаға кіретін жолды үнемі жауып тастайды. Тек автобустарған емес, қалаға сырттан қатынайтын жеңіл көліктерде осы жерден жолаушы жинайды. Олаздай арттарында қоқыстарын тастап кетеді. Мына жер тұрып алады да, скорый тұрады. Кіре алмайды. Жүре алмайды мына жерде. Мусорда шығарып қояды да, содан кейін машина келе алмайды онда. Есіктерінің алдында жолаушы жинайтын, олаздай қалашылық көліктердің жолына кедергі жасап, көше бойын жауып қалатын қалааралық автобустардың заңсыз әрекетін айтып, жауапты мекемелерге де хабарласыпты. Да не скорая, не пожарная. Жедел жәрдем көлігіде өрт сөндіру техникасы да мұнда кіре алмайды, құдай бетін арғылсын. Бірақ төтенше жағдай бола қалса, ауламызға ешқайсысы кіре алмайды. Тұрғындар әкімдікке де жауапты мекемелерге де бірнеше рет хабарласқан. Бірақ ол әрекетімізден әзірге нәтиже жоқ. Ал Әуезов аудандық прокуратурасының өкілдері жолаушы тасымалдайтын көліктердің заңсыз әрекетін бірнеше мәрте әшкерлесе де, құзырлы органның көзін ала бере автобустар баяғы әдетіне қайта басады екен. Бүгінде қадағалаушы орын қызметкерлерінің қырағы назарына бірнеше автобус ілікті. Автобустарға тоқтауға тыйым салынған белгінің болуына қарамастан, олардың жиі тоқтап, осы жерде жолаушыларды өздеріне қабылдап отырғызу фактілері жиі кездесуде. Ол жайлы жергілікті тұрғындар да шағымданып жатыр. Қадағалаушы орган бұған дейін де осы маңайда заңсыз тоқтап жолаушы жинаған 27 автобус жүргізушінің үстінен әкімшілік іс қозғап, жауапкершілікке тартқан. Қазір ұсталған мына автобустың жүргізушісі орнында жоқ, қайда қашып кеткені белгісіз. Дәл осылай полиция қызметкерлері, жол сақшысы, прокуратура үнемі рейд жасайды. Бірақ онсыз да көлік тығыны көп. Алматыда олардың қарасын көрген сәтте ғана орнынан қозғалатын автобус атаулы көлік кептелісін көбейтеді. Қазір мұндағы жауапты мекемелер орнынан кеткен кезде олардың қарасы қайта көбейеді. Ирина Сейчан, Зарина Табулхаиров, Информ, 31 арна, Алматыдан.